Соңғы кезде ақшаны атымен ұмыттық қой. Ақшаны сатырлатып санаудан да қол шығып қалды. Ара-тұра базардағы саудагерлер санамаса қазір бәрі онлайн. Бұрын жалған ақшамен шын банкнотты ажатамыз деп былай қарайтын едік қой. Естеріңізде ме? Қазір бұның бәрі артта қалды. Қағаз ақша ұстаймыз, бірақ көп ұстамаймын. Немен ұстайсыз қазір? Каспи голдпен. Сіз қағаз ақша ұстайсыз ба? Жоқ. Неге? Неудобно, микробка ішінде. Жоқ. Неге? Қағаз ақша жоқ қой қазір. Карта бары. Енді наличный деген бар ғой, кейбір жерлерде мысалы. Жоқ, уже жоқ. Біз барып оны неге саламыз? Каспиге. Все. А былай негізі қағаз ақша ұстау ыңғайлы ма қазір? По-моему, ыңғайлы емес уже. Жоғалып қалады деген сияқты. Жоғалып қалады болғанда неудобно будет. Картамен. Неге қағаз ақша ұстамайсыз? QR-мен оплачивать удобно. QR-мен төлеген ыңғайлырақ. Ыңғайлырақ, иә? А қағаз ақша не үшін ұстамайсыз? Жоғалтып алу ма? Қай жағынан қорқасыз? Иә, жоғалтып алуға қорқамын. И банкоматтан шығарып, оны салуға уақыт керек. 1993 жыл, 15 қараша. Сол кездегі президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен теңге айналымға енді. 8 күннің ішінде қазақтың төл валютасы елдің барлық банктеріне жеткізілді. Алғашқы банкноттарда алты алаштың айбыны, оның ішінде Шоқан Уәлиханов, Абай, Әбілқайыр мен Абылай хандар бейнеленген. Біртіндеп 200, 500 және 1000 теңгелік банкноттар айналымға енді. Кейінірек 1996 жылы 2000 теңге, 1998 жылы 5000 теңге, 2003 жылы 10000 теңге басылып шығарылды. Олардың барлығында Әл-Фараби бейнеленген. Бұл ақшалар 2006 жылдың шілдесіне дейін айналымда болды. Сенесіз бе? Теңгенің ең алғашқы дизайнын суретшілер қалам, калька және тушпен салған. Дизайнерлердің қолында бұдан басқа ештеңе болмапты. Бұл теңге 20 теңге, 10 теңге, 5 теңге, 3 теңге, 1 теңге. Бұны біздер өздеріміз алдын үйде сыздық, барлық уақытта үйде сыздық. Содан соң барып бірнеше жігітті шақырып, солармен отырып, осындай кейіннен эскиздер сыздық, содан соң өзі президентке көрсеттік. Сонда Асанбаев, Ерік Асанбаев, сонда Тәкежанов, Әбделдин, сондай мамандар болды. Ол кезде мамандар, қазіргі мамандар да емес, ол кезде мамандар мықты мамандар еді. Керемет, әрқайсы өзінің несін ұлтты ойлайтын мамандар еді ол кезде. Соларға көрсетіп жүріп, содан түрлі варианттар сызып, неше түрлі әңгімелер болып, толқып, халық деген қатты бір рухани бір толқыныс болған кезде Назарбаев содан қорықты ма, содан сескенді ме, содан соң шығып айттым, мен алып тастам бір деді. 92-ші сыздық 20 теңгеге сыздық. Себебі өзі соны ықпал жасады, соны салуға. Сонымен 20 теңгеде оның портретін жаңағы космодроммен оны алып тастап, соның орнына Әбілқайырды қойды да 10 теңге Шоқанды қойды. Теңгенің алғашқы топтамасы Harrison & Sons фабрикасында Лондонда басылып шығарылды. Harrison & Sons 1750 жылы құрылған банкноттар мен пошта маркаларын шығаратын ең алып компания. Ұлттық қауіпсіздік комитеті теңгені елге жеткізу үшін 18 рет ұшақпен әуе сапарын жасаған. Айтпақшы, ұлттық валютамыз сом, ақша де ақша немесе алтын деп аталуы мүмкін еді. Мәселен, алтын деген атауды Назарбаевтың өзі ұсынған, бірақ академик Сауық Тәкежанов теңгеге көңілі бұрыпты. Ғалым 15-ші ғасырдың өзінде Отырар қаласында таңга деген атаумен күміс монеталар болғанын айтып, дәлелдеп берген. Иә, халықтың толқығаны рас. Ұлттық валютамыз бар, бірақ сол теңгенің тағдыры оңай болған жоқ. Кем дегенде 4 рет девальвацияға ұшырады. Ең алғашқысы 1999 жылдың 4 сәуірінде өтті. Сол кездегі доллардың бағасы 119,52 теңгені құрады. Үкімет валюта нарығында болып жатқан жағдайды сыртқы факторлерге және көрші мемлекеттердің экономикалық саясатына байланысты деп түсіндірді. Арада 10 жыл өткенде, яғни 2009 жылы екінші девальвациядан өттік. Содан кейін доллар бағамы 147,5 теңгеге дейін көтерілді. Бұл жолы әлемдік экономикалық дағдарыстамыз деді. Үшінші рет 2004 жылы теңге долларға шаққанда 150-ден 185 теңгеге дейін әлсіреді. Дағдарыс COVID-19 кезінде де алқымнан алды. Доллар орташа жылдық мәнде 426,3 теңгеге дейін көтерілді. Бұл төртіншісі.
Украина мен Ресейдин кактыгысы да теңгени айналып өтпеди. Бул девальвацияга АКШ пен Европанын бир катар экономикалык санкциялары әсер этти. Сарапчылар 1998 жылдын болгон дагдарысы менен салыштырууга болот дейди. Бирер күндө доллар 430 теңгеден 490га, содан соң 517 теңгеге дейин көтөрүлгөн. Ал дәл азыр 1 доллардын куну 468 теңгеге тең. Тарихта теңгенин гүлденген дәвири 2002-2008 жылдарда байкалды. Ол шакта шамамен 120-150 теңге болупту. Ал сиздин эсиңизде теңгеге катышты кай окуя эсте калды жана акчаңызды кай валютада сактайсыз? Миндеттүү түрдө пикир билдириңиз, арнамызга жазылыңыз.